Баршаңызға қайырлы күн. Бүгінгі видеомда 15 минутта дайын болатын тортпен бөлісе кетейін. Үй жағдайында пешкісіз піседі. Өте керемет екен. Мен бұны Instagram парақшасынан көрген болатынмын. Қолданып көрдім. Өте супер нәтижесі. Бізге керекті заттар описание бөлімшесіне жазып кететін боламын. 3 банан, 4 киви, 700 грамдық қаймақ, 250 грамм қант кететін болады. Бананымызды турап, қаймақ, қантты, сосын печеньені жақсылап араластырамыз. Менде ыдысым үлкен болғандықтан, оның үстіне отбасым үлкен болғандықтан, мен кішкене қосыңқырап істедім. Негізінде 2 банан, 2 киви жетеді. Бәрін жақсылап араластырып, ыдысқа салып, жайғастырып, оны холодильникке қоятын боламыз. Қолданып көрсеңіздер болады екен. Пешкісіз піседі, өте жылдам, дәмді, керемет болып шығады екен. Мен қолданып көрдім. Жақсылап тегістеп, сәндеп, морозильникке 1-2 сағатқа қоятын боламыз. Сосын алып балдарға ұсынуға болады. Жақсылап араластырып, тегістеп, сәндеп. Не пищевой пленка қолдансаңыздар болады. Менде ондай болмағандықтан үйдегі бар пленканы қолдандым. Ыдысымда кішкене үлкен болып кетті. Жақсылап бәрін тегістеп, сәндеп, холодильникке жібереміз. 1-2 сағаттан соң керемет. Назарларыңызға рахмет.